кішкентай тамшы. Әкесі әлемнің мұхиттары мен теңіздері, анасы көк аспандағы қара бұлт. Кішкентай тамшы бүгін қатты қуанышты. Өйткені ол алғаш рет жерге түспекші. Биіктен қарағанда жер өте әдемі екен. Жап жасыл бір әлем. Әдемі қызғалдақтар мен сарғалдақтар, раушан гүлдер, қоңырау гүлдер, жасыл тал теректер мен жайқалған көк шалғын. Осының бәрі тамшыға беймәлім бір әлемдей көрінді. Жерге түссе, қуанышқа бөленетіндей, өзі мәз. Бірден сіркіреп, төпелеп тамшы, балаларын төгіп жермей, ұстап тұр бұлтана. Алдымен көк жүзін біраз шарлады. Жерге қараған тамшы бір адамды көрді. Үстіне сулығын киіп, қолына қол шатырын ұстап алыпты. Өзі ашулы сияқты. Қап, тағы да жаңбыр жауатын болды. Жаңбырды жек көрем. Үсті басымды малмандай сулығаннан басқа пайдасы жоқ қой. Деп күңкілдеп барады екен. Тамшыға өкпелеп қалды. Бұл жерге асығып тұрса, мұнда оны қаламайтын адамдар бар екен ау. Тағы біраз анасының құшағында аспан көгінде жүрген тамшы кенет үйінің шатырын жамап жатқан адамға кезікті. Ол да ренжулі сияқты. Жаңбыр жауса, шатырдан аққан су үйімді алып кетеді ау деп ашуланып, аспанда бұлт торлаған сәтте шатырға шығып жан таласып жатыр екен. Тамшы мұны көріп тіпті жерге түскісі келмей қалды. Бұл тек жер бетіне нәр бергісі келді ғой. Ал адамдар пейілдері бұзылып, мұны қаламайды. Соларға ерегескендей, бұл төпелеп жер аспанның астан кестенін шығарып, 3-4 күн бойы жауатын ақ жауынға айналысы келді. Көңілі жабырқаған тамшы кенет жерде отырған кішкентай қызды көрді. Өзі бір нәрсе істеп отырған сияқты. Анықтап қараған тамшы қыздың кішкентай нәзік қызғалдақтың жанында жылап отырғанын көрді. Қызғалдақ нәзік күлтелерін көтере алмай, басы салбырап кетіпті. Жапырақтар тіпті жерге жатып қалыпты. Біраз уақыттан бері су ішпей, шөлдеп тұрғаны анық. Бұл ауылда жаңбырдың жаумағанына біраз уақыт болған еді. Ыстық күн шыдатпай, жан-жануарлар да су іздеп, салқын мен саяз деп сай-саланы шарлап кеткен. Шақырайған күн төбеде тұрып алып бір жыл жымайды. Шіркін, жаңбыр жауса ғой. Тамшының қызға да, қызғалдаққа да жан ашып кетті. Мәне, оны жақсы көретін, оны қалайтын жандарды таптау. Бұл тана да ауылдың жағдайын көріп жан ашып кетті. Дереу ащы күннің көзін жауып, тамшы балаларын жерге төге бастады. Тамшы да қуанып кетті. Бауырлармен бірге қызғалдаққа келіп төгілді де, оның бойына нәр болып құйылды. Кішкентай қыз да, ауыл халқы да қатты қуанды. Бәрі жаңбырдың жауғанын мерекедей тойлап, балалар жалаң аяқ жүгіріп, асыр салып бір жасап қалды. Кішкентай қыз бен қызғалдақ та қатты қуанды. Гүлі басын көтеріп, қайтадан жайнағанын көрген қыз, тұлымшағы жел біреп, алақанын шапалақтап, «Жау, жау, жаңбыр, жауа бер, тақ жау!» деп әндетті. Тамшы да өзінің кішкенті қыз бен гүлгі қуаныш сыйлай алғанына қатты шаттанды. Кейде біреуге қуаныш сыйлау үшінде бір тамшының өзі жеткілікті болады екен-ау.